Алматы қаласы, Алатау ауданы, 152 мектеп-гимназияның 3 сынып оқушысы Абсадық Аружан. Абай. Сұр болды суы қаптайды аспан. Күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаны ма, тоңғаны ма, жылқы ойнап бие қашқан, тай жарысқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай. Жастар күлмес, жүгірмес бала шулай. Қайыршы, шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу мама сапсиды салып, салап ен, салбыраңқы тартыпты жыртық киім. Енесіне ертіп шуда жібін, жас қатынды жыртылған жамайды үйін. Қастырна қатарланып қайтса белмен, астында ақ шомшы жүр ол бір керуен. Қай ауылды көрсеңдер жабырқаңқы, күлкі ойын көрінбейді сейіл серуен. Кемпір шал құжаң қағып бала бүрсең, көңілсіз қара суық қырда жүрсең, кемік сүйек сорпа су тимеген соң, үйде ит жоқ, тышқан аулап қайда көрсең, күзеу тозған оты жоқ елдің маңы, тұман болар жел соқса шаң тозаңы, от жақпаған үйінің сыры қашып, ыстан қорыққан қазақтың құрсын заңы.